Ал осыдан екі ай бұрын Экспо 2017 халықаралық көрмесіне аттанған 54-51 әскери бөлімінің сарбаздары қаламызға оралды. Бүкіл әлем көз тіккен шараның қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қызмет еткен 400-ге жуық сарбазды салтанатты түрде қарсы алды. Қоғамдық қауіпсіздік пен қонақтардың тыныштығын қадағалаған қарағандылық сарбаздар өздеріне жүктелген тапсырманы абыроймен атқарып келді. Тәртіп сақшылары іссапарға аттанбас бұрын қатаң іріктеуден өткен болатын. Шет тілін меңгерген психологиялық қысымға төтеп беруден ең үздік деп танылғандар ғана көрмеге аттанып, еліміздің тарихындағы ең ауқымды шарада қызмет жасады. Ұлттық ұлан әскери бөлімінің жауынгерлерінің көмегімен 200-ден астам әкімшілік тәртіп бұзушылық және де 25 қылмыстық құқық бұзушылық анықталды. Өзінің ерекше еңбегімен көзге түскен сарбаздардың бірі Ерсін Жамаш. Мерзімді әскер борышын өтеуші көрме аумағына есірткі алып кірген азаматты анықтап қолға түсірген. Екі ай бұрын бізді таңдағанда анағұрлым жақсы дайындалған сарбаздарды іріктеп алды ішінен. Сол Астана қаласында Экспо көрмесі өздеріңізде көрген боласыздар ашылуын. Сол жерде біз болдық, қауіпсіздікті қамтамасыз еттік. Атап айтатын болсам, 296-шы бапқа жататын есірткі заттарын тұтынатын адамдарды көп біз қолға түсірдік. Экспо 2017 халықаралық көрмесіне 54-51 әскери бөлімнен 280 сарбаз аттанды. Екі ай бойы қоғамдық тәртіп сақшылары Астана қаласының тұрғындары мен қонақтарының тыныштығын қамтамасыз етті. Жақсы нәтиже үшін 54-51 әскери бөлімінің жауынгерлеріне аймағымыздың полиция қызметкерлерінен бағалы сыйлықтар тарту етілді. Сондай-ақ ардагерлер тарапынан түрлі мадақтауларға да ие болды. Жүрген болатынбыз. Бұлар енді ойдағыдай екі айдың ішінде әскери бөлім ұлан сарбаздары жақсы жоғарғы баға алып, жоғарғы сапасыменен алдына қойған жаңағы әскери қолбасының бұйрығын атқарып, аман есен осы бүгін келіп отыр. Соларды біз бүгін құттықтап, осында әскери қолбасшысы, орталық Қазақстанның әскери бөлім командирлері бүгін марапаттап, соған бізге бірге соларға бізде ортақ болып отырмыз. Ұлттық ұлан гвардиясының сарбаздарынан бөлек арнайы дайындалған бүркіт отряды да қоғамдық тыныштықты қамтамасыз етуге аттанған болатын. Алайда бүркіт сақшылары көрме аяқталғанға дейін елордамыз Астанада қалады. Ал белсенділік танытып мадақтауға ие болған сарбаздар 10 күндік демалыс алады. Сондай-ақ қоғамдық тәртіпті сақтады деген төс белгісімен 10 сарбаз марапатталды. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.